Қазақстандық балуан Демеу Жадыраев Париж Олимпиадасына жолдама алды. Ол Бішкектегі Азия аймақтық іріктеу турнирінде оңтүстік Корея балуанынан басым түсті. Аталған турнирге 77 келі салмақта 9 спортшы ғана қатысты. Бұл ретте Демеу Жадыраев алғашқа белдесуін Түркменстан өкілі Базаргелді Изимовке қарсы өткізіп 9-0 есебімен жеңіске жетті. Ал шешуші белдесуде Корей спортшысы До Волиден 5-2 есебімен басым түсті. Бұған дейін Жадыраев 2026 жылы да Олимпиадаға қатысқан еді. Балуанның қоржынына бүгінде әлем чемпионаты мен Азия чемпионатының күміш және қола медалі бар. Айта кетейік, Қазақстан құрамасы үшін бұл жолдама грек-рим күресі бойынша үшіншісі. Ал Алматы облысы үшін жазғы Олимпиада ойындарына арналған алғашқы лицензия.